Өткен аптадағы жаңалықтарымызда Жезқазған қаласының бірқатар тұрғындарының алаңдаушылығын айтып жеткізген болатынбыз. Алайда жезқазғандықтардың қала болашағы үшін алаңдауларына негіз бар ма? Мысты шаһардың шынайы даму деңгейі қандай? Осы және өзге де сұрақтарға объективті жауап іздеп, Жезқазғанның соңғы 3 жылдағы әлеуметтік-экономикалық өміріне шолу жасаған тілшіміз тақырыпты толықтырсын. Осылайша 2014 жылы ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев ғасыр жобасы атанған Жезқазған бейнеу темір жолын іске қосқанда өңір жұртшылығы тұйық қаламыз 9 жолдың торабына айналады деп қуанған еді. Елдің сол үміті ақталып, өткен жылдан бері Жезқазған Қызылорда жолаушылар пойызы және Жезқазған Астана жолаушылар пойызы арқылы Павлодарға дейін қатынайтын 2 жалғамалы вагон халыққа қызмет ете бастады. 2014 жылдың күзіне дейін күрделі жөндеуден өткен Жезқазған мыс қорыту зауыты қайта іске қосылғанда да өндірісті өлкенің екінші тынысы ашылған болатын. Маңызы зор бұл екі үлкен оқиға соңғы жылдары өңірдің дамуына тың серпін бергені және азайған халық санының өсуіне әсер еткені белгілі. Мәселен, қала халқының саны 2014 жылы 89418-ді құраса, 2015 жылы 90577-ге, ал 2016 жылы 91027-ге жеткен. Жезқазған қаласы бойынша орташа айлық жалақы көлемі де артқан. Атап айтсақ, 2014 жылы 115077 теңге, 2015 жылы 120341 теңге, ал 2016 жылы 144486 теңгені құраған. Бір қуантарлығы, соңғы жылдары қаладағы жұмыссыздық саны да азайып келеді. Бұл туралы қала әкімі Батырлан Ахметов халық алдындағы есебінде атап өткен еді. За период реализации дорожной карты занятости 2020. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 2325 адам жұмыспен қамтылса, оның 1948-і тұрақты жұмысын тапты. Осылайша былтырғы жылмен салыстырғанда жұмыссыздықтың саны 0,10%-ға қысқарды. Қаланың өндірістік және кәсіпкерлік салалары да қарқынды даму үстінде. Мәселен, өткен жылы қаладан 140 шақырым жердегі Жалтырбұлақ кен орнында алтын өндіретін модуль іске қосылды. Сондай-ақ, Нұрлы жол бағдарламасы аясында Баян жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сүт және сүт өнімдерін өндіру инвестициялық жобасы жүзеге асырылса, бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша тәтті, нан, тоқаш және кондитерлік өнімдер шығару цехы іске қосылды. Одан бөлек, қала әлеуетін арттыруға Ютария ЛТД өндірістік инновациялық компаниясы мен Ұлытау Флора тұтыну кооперативі де өз үлестерін қосуда. Өндірісі мен кәсібі тұрғындарының нәсібін қамтамасыз етіп отырған өңірдің жұртшылығы қаланың қазіргі жай күйіне көңілі толатындықтарын айтады. Қаланың өсу деңгейіне жүріп жатқан жұмыстарға қарағанда біздің қаланың болашағы бар. Әсіресе күнделікті осы зейнеткерлердің аралап жүретін базары, қаланың тұрмысын көргенде базардың тазалығы, қаладағы тіршіліктер біздің көңілімізден шығады. Бұл Жезқазғанның тұрғын болашағы бар, жақсы. Іргемізден темір жол ауылымызға дейін өтіп жатыр. Жақсы, машина іздемейміз, қазір темір пойызбен келіп жатырмыз. Келешекте жастарға өмір сүруге жағдай бар бұл арада. Қандай жағдай болса да еш жерден кем емес. Бәрі нормально Жезқазғанда, бәрі жақсы. Жоғарыда аталған ауқымды шаралар 2012-2020 жылдарға арналған Жезқазған Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданын дамытудың кешенді жоспарының жемісі екендігі анық. Сондықтан өңір жұртшылығы болашақтарына үреймен емес, үмітпен қараулары тиіс. Арман Кенжебек, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды арнасы.